күзде кеудеге гүл тағып, мектепке келіп бет алып, ұстазбен қонды зердеме үйреткен ей қырық екі әрі. Сүр көйлек ақпар тұқпенен келуші ед қыздар сәніңіз, ақ көйлек қызыл галстук жарасушы еді бәріміз. Сүр көйлек ақпар тұқпенен келуші ед қыздар сәніңіз, ақ көйлек қызыл галстук жарасушы еді бәріміз. Серік қып 10 жыл парта мен тақтаны, достыққа ашты қақпаны, бала шақтардың бәрі есте алғашқы ей махаббаттары. Сүр көйлек ақпар тұқпенен келуші ед қыздар сәніңіз, ақ көйлек қызыл галстук жарасушы еді бәріміз. Сүр көйлек ақпар тұқпенен келуші ед қыздар сәніңіз, ақ көйлек қызыл галстук жарасушы еді бәріміз. Қоштасар жылғы ең қимас сәттерім, сағыныштарым көп менің, қақтырдың қанат қияға қырандай ей менің мектебім. Сүр көйлек ақпар тұқпенен келуші ед қыздар сәніңіз, ақ көйлек қызыл галстук жарасушы еді бәріміз. Сүр көйлек ақпар тұқпенен келуші ед қыздар сәніңіз, ақ көйлек қызыл галстук жарасушы еді бәріміз. Бойжеткен қайда шашына ақ бантик жүргенін тағынып, әке болсақ та әр үйде сендерді жүрмес сағынып. Бойжеткен қайда шашына ақ бантик жүргені тағынып, әке болсақ та әр үйде сендерді жүрмес сағынып, сендерді жүрмес сағынып. Ал ендеше, қайырлы күн, құрметті ханымдар мен мырзалар, ассалаумағалейкум. Құрметті бүгінгі 50 жылдық мерекемізге жиналған қадірлі ағайын, бүгінгі көңілді көштерін көрікті болсын. Олай болса, сіздердің қошеметтеріңізбен бүгін мінекей Маңғыстау облысы Сенек орта мектебі 1961 жылы мектеп табалдырығын аттап, 1971 жылы әдемі алтын төсбелгілермен аяқтаған түлектердің бүгінгі 50 жылдық кездесу кешіне құрметті ағайын, қош келдіңіздер. Олай болса, сіздердің мінекей шапалақтың шуақтауымен, музыканың қуаттауымен бүгінгі 29 түлекті, яғни ағаларымды, апаларымды қол соғып қошеметтеп, музыканың қуаттауымен қарсы алайық ағайындар. Енді сынымыздың жігіттерін қарсы алайық. Келіңіздер.
қызғалдақтар, яғни классымыздың қыздарын дейміз ғой. Апаларымды бір қол соғып қошеметтеп ортамызға қарсы алайық. Қыздарымызға деген мерекелік көңіл күй сыйлайық. Қолымыздағы әдемі қызыл күндерімізді расымыздан табыстайық. Қол соғып қошеметтеңіздер, мерекелеріңіз құтты болсын. Ағалар, апалар, бәрекелді. Қоштасар жылғы қимас сәттерім, сағыныштарым көптеніп, бақтырдың қанат қияға қырандай, ей менің мектебім. Сөйлеп ақпан түппенен келуші қыздар сәніміз, ақкөлек қызыл дауысты жазушы еді бәріміз. Сөйлеп ақпан түппенен келуші қыздар сәніміз, ақкөлек қызыл дауысты жазушы еді бәріміз. Қайда шашына ақпан деп жүрген қарғым, әке болса әлі сендердің жүрмес сағым. Қайда шашына ақпан деп жүрген қарғым, әке болса әлі сендердің жүрмес сағым. Ай, бәрекелді, бір шапалақтап қойыңыздар, тамаша. Бүгінгі көңілді кештен көрікті болсын, ағаларым, апаларым. Тамаша, осындай айдан аман жылдан есен, жылға жете беріңіздер. Алтын дастарыңыз аман болсын, бүгінгі мереке бәріңізге де құтты болсын. Түрлі өтіңіздер, сыйлауларыңызға келіп жайғасыңыздар, бәрекелді. Үлкендер бастағанда, бірінші дастарханнан басқа. Ай, бәрекелді. Шапалақтап қойыңыздар, бәрекелді. Марал, шадан құтты болсын, берекеміз құтты болсын деп, ойымыздың алғашқы шапалағы тойға шашқан шапшыдай болсын ағайын. Шапалақтап қойыңыздар, ал музыканы аш, бәрекелді. Қош келдіңіздер, ағаларым, апаларым.
бәрекелді. Ал олай болса, қайырлы күн баршаға ханымдар мен мырзалар, яғни ақсақалдар, аталарым, әкелерім, ақжаулықты аналарым, бүгінгі бас қосқан Маңғыстау облысы Семей орта мектебінің 29 мінекей түлектері, қыз жігіттері бас қосқан бүгінгі мерекеміздің сыйды қадірінде құрметті меймандары, бүгінгі мерекемізге қош келдіңіздер. Ал келген қадамдарыңызға Алланың нұры жаусын. Ал ассалаумағалейкум, үлкен құшағайын өздеріңізбен нұрға толы маңғайын. Ақ тілекті арнап тұрған жандарға ашайын мен көңілден сарайын деп, бәрімізге аталалы тоймен осындай досы сыйлау қашаннан аты салты елімнің. Ал жақсылықта, қуанышта бас қосып, бүгін мінекей ақ тілекті әдемі әндерді ақтыратын келдім ағайын деп. Әрине бүгінгі ақ тілектің, бүгінгі айтылатын әлімізде, жадымызда, көңіл күйімізде бас қосқан көңілді, сонау көңіл қартаймайды ғой адамның. Неге ағаларым, апаларымның мектеп бітіргенге 50 жылдық кеші берді. Құтты болсын, ол болсын, тағы шапалақтап қойыңыздар. Қашанда да мінекей қол бастау қиын ба, көш бастау қиын ба, сөз бастау қиын ба деп баяғы ғұламалардан сұраған екен. Қол бастау қиын емес, еңсеңге батырың болса, көш бастау да қиын емес. Көргені жақсы, адаспырмай көш бастаса, бәрінен де шаршы топта сөз бастау қиын екен деп. Тауып айтсаң кейін мереке қылады, таппай айтсаң кереке қылады. Бүгін мінекей қамырдан қыл суырғандай, балықты өз майында қуырғандай, бүгінгі ағаларының, апаларының әдемі бір көңіл күйімізде бір әдемілеп өткізсек деген ойымыз бар. Ал олай болса көңілді көштерің көрікті болсын. Ал олай болса мен де көп сөйлеп созбай әнекей әдемілеп үлкендер жас үлкендер бастап берді ғой. Бірінші жігіттер келіп, сосын аналарыма әдемі гүл шоқтарын ұсынып жатыр, бәрекелді. Бүгінгі тағы да мереке құтты болсын. Бұл ұрпақтар өнеге алатын, тәлім тәрбие алатын бүгінгі мерекелеріңізде құтты болсын. Олай болса мен алғашқы игі ақ тілекті классымыздың нағыз қарағайдай мүйізі серкеде болса қой бастар деген бар ғой. Нағыз марқа жігіттері, яғни үздік үлкендер мінекей Жайдыбай ағам бар, Балтөр апам бар, Нұртола, үздік апамды сіздердің қошеметтеріңізбен, шапалақтың шоқтаумен, музыканың қоқтаумен ортамызға тойымызды ашып алған жөн сұратырмыз. Қалған ағайын бір болса қошеметтейік. Ал тойымыз құтты болсын ағайын, тамаша. Ата қалған кластастар келіңіздер тамашаға. Ал музыканы. Ақ көйлек, қызыл галстук, ақ батик таққан апаларым мінекей бүгін таңда ақсақалды қария, талай немере шөберені бағып отқан, шежіре дария, ақ жаулықты әже болып отқан жайы бар. Ал бүгінгі мерекемізде бәріңізді қош келдіңіздер, тағы да бір қол қошеметтейік. Бүгінгі тойымызды үлкендердің ақ тілегімен ашып алайық. Ал қымбатты кластастар, достар, бала күнімізде бірге ойнап, тентектікті бірге жасап, бірге күлген, қызықты, шіркін бала кезімізді бірге өткізген достарым, сендерге кездескенімізге қуаныштымын, өте ризамын. Енді бәріңізде жақсы ұйымдасып келген екенсіңіз, сау болың. Соның өзі дейтін бір үлкен жетістік, ғанибет сол. Соны адам бір шақырғанда бармаса өзі қостанады, шақырған жерде ренжіп қалады ғой енді. Сол сияқты шақырғанда келіп, бәрің табылып, шүкір дүниеде бар екенбіз, жақсы екенбіз, ел қатарында екенбіз деп ойланып атасың. Есен сау болайық, әр уақытта аман болайық. Біз енді үлкейіп келе жатсақ, бала шағаларымыз да бізден кем болмасын, абыройы, өмірі бәрі. Алла тағала тыныштық берсін заманымызға. Жақсылық болсын. Адам ғұмырлық емес қой, бірақ 5 күн тірлігінде бірін-бірі көріп, қызықтап жүргенге не жетсін. Қош келдіңіздер. Мен бір кішкентай сендерге арнап шығарған өлеңім бар, соны оқып берейін. Бәрекелді бір қол соқ қошеметтеңіздер, құрметті ағайын. Жайдыбай ағамның сіздерге деген адал ақ пейілі жүректен шыққан жылы лебіз деп қабыл алыңыздар. Бәрекелді.
Шапалақтамайсыздар ма? Шапалақ шабыт шақырады деген бар. Ағамыз ашкейінен дайындалып тұрмыз. Микрофон алыңыз. Мұқият тыңдаймыз. Жақсы тыңдап отыруыңызды сұраймын. Орасан жалықтыратындай көп емес. 71-де шіркін-ай сол бір көктем, кеудеде арман бұлбұл жүз нұр төккен, балалықпен бағасын түсінбедік, ойламасқа амал жоқ кетпес естен. Кезім шіркін есейіп ес білгенім, жарты ғасыр өтсе де ескірмедің, жастықтың мастығымен жүре беріп, қалайша құдіретіңді кеш білгенмін. Өмірден орын іздеп бытырадық, үлкендердің жолына түсіп адық. Жазатайым кездесік мәз болыстық, үйірдегі жылқыдай шұқырадық. Бізде ешкімге әруақ қонған да жоқ, топ жарған дарындылар болған да жоқ. Азбай-тозбай келеміз шүкір, бірақ үйсіз ол тұрмыссыз қыз қалған да жоқ. Қонсақ сөз бар. Ол қыз тауып көркейді қатарларың, жаман болып әйгәпір адам бадық. Бұлдағы бізге қонған бақыт екен, үй болып, жалғадық қой ата арманын. Адамға басты мақсат осы емес пе, ұрпақсыз өткен өмір бос емес пе? Ағым қайырып пайда деп арсатпадық, жүгірмедік ентігіп бос елеске. Бабадан келе жатқан кәріміз бе, жуған орта қоңыр күй бәрімізде. Азбай-тозбай үй болдық, шүкір, ұрпағымыз күш қосты әлімізге. Біздер тауға ұрпақпыз бақыт қонған, біз туғасын еліміз нанға тойған. Соғыста да жоқтықты көрген жоқпыз, жаңылтпасын бір әлі ақыл ойдан. Ортасынан аулық қой ұзақ жолдың, көлеңкесі ағы бар мәуе болдық. Тілегіміз сол енді бәріміздің ұрпақтарға жайлы бір бақыт қосын. Тоғымызда бірлікпен берекені, кәне достар тойлайық берекені, шалқиықта шырқайық осы бүгін, тойлы думан көңілді кең етеді. Рахмет, көңіл қойып деуімді. Оны таратасыңыз. Тарату керек. Бір-бірден беремін. Кейін таратасың. Иә, кейін таратамыз. Бәрекелді. Айттым ғой. Бәрекелді. Шапалақтап қойыңыздар. Беткен әдемі жүректен шыққан жыр шумақтары. Ал жақсы, бүгінгі Ағмыр мейрамханасында осы біраздан бері қарай айтып, 50 жылдықты жасаймыз, 50 жылдыққа барамыз, қашан барамыз. Бүгін Алла тағала бүгін жеткізген күн деп ойлаймын. Осы сағатқа, осы күнге, осы Ағмыр мейрамханасына келіп жатырмыз, жиналып. Жаңа енді өздерің білесіңдер, осы дүниеден озып кеткен, кластас бірге жүрген қыздардың жолдастары, рахмет сіздерге, басқарып жүрген мүшелерге айтам. Солардың бәрін елеп, күйеу балдарды да марқұм барлығына дұға жасадық. Алла разы болсын барлығына. Ал енді бүгін жиысып отырған осы бірге оқып, бірге жүріп, бірге ойнап, бірге күліп жүрген кластастар, қыздар, жігіттер, барлығыңызда әдемі екенсіңдер, өзгермеген екенсіңдер, әлі кемпірлікке жетпеген екенсіңдер, жақсы екенсіңдер. Бәрінде гүлдей жайнап келіп отырсыңдар, көрмеген, тіпті Мәрияны көрмеппін, марқұм Сансызбаймен бірге жүріп, бірге ойнадық, бірге жүрдік, әзіліміз жарасты. Енді осы Мәрияны көрмеппін, сосын әрі інім болады, Нұрлыбай Қайнарбеков. Ол енді Санипаны да мен бір қарап көрген шығармын, бір жерде көп көрмеппін. Санипа, қош келдің ортаға. Мәрия, сен де қош келдің. Маржанды да мен Аққұдықта көп көрмеймін, анда-санда бір көріп кететін шығармын. Сол сияқты мына ортамызға келіп жатқан берген кластасымыз, оның жолдасы, сіз де ортаға қош келдіңіз. Басқалар енді бәрі де көріп жүрген, бірге болып жүрген,
осы өмірде жақсыны да жаманды да көріп жүрген, бірге барып жүрген той садақаға жолдастарымыз, қыздар мен жігіттер. Ал енді аман болайық, деніміз сау болсын, бүгінгі кеш өте әдемі болсын, суретке түсейік, жариялайық, салайық, көрсін, бізден кейінгі ұрпақтар көрсін, біздің балаларымыз бен қыздарымыз көрсін, біздің аналарымыз, әкелеріміз осындай 50 жылдық жасапты, әдемі екен ғой, керемет екен ғой, осындай адамдар барған екен ғой, біздің әкеміздің жолдастары осы екен ғой, бірге оқыған дейтіндей болайық, аман болайық, жақсы қарсы алайық. Бәрімізде қарап тұрсам, бәрімізде баршылық екен, жақсы екенбіз, бала шағаны қызықтап отырған қыздар мен жігіттер екенбіз, ортамыз толы, жақсы өмірде қызықты көріп атырған екенбіз. Кеткен жандар иманды болсын. Әрине адамның бүтін адам жоқ қой енді. Тиян бүтін тұлпар жоқ дейді ғой. Сол сияқты біздің жанымыз ауыратын, балаларымыз кетіп атыр өмірден. Тумаластарымыз кетіп атыр, бауырларымыз кетіп атыр, әкелеріміз, шешелеріміз дүние салып кеткен. Бұл өмірде барлығы болады ғой. Соның барлығында көтереміз ғой. Адам баласы көтермесе болмайды ғой. Жалғыз баласын беріп те өмір сүреді екен адамдар. Сол сияқты оғанда Алла тағала береді екен. Басқа қосалқы жиеннен бере ма, басқадан бере ма, береді ғой. Сол сияқты біз өмірде қызықты да, шұжықты да бәрін көріп атырмыз. Барлығын көрдік. Бұл өмірде жасымыз 70-ке келіп қалды. Сіздерден бір жас үлкендігім бар. Рахмет, Алла разы болсын, шығарып тұрғандарыңызға үлкендікті Алла тағала берсін, жақсылап берсін. Әдемі қартаяйық, балдардың қызығын көрейік, ортасында шалқып өмір сүрейік. Алланың берген жасын жасай берейік, қызықтай берейік. 60-ты да қуыстырайық, 70-ті де қуыстырайық, 80-ді де қуыстырайық. Берсе Алла тағала 90-ды да қуыстырайық. 100-ге барғанда білмеймін не болатынын енді. Онда шеңгелдеп кететін шығармыз. Осы қызықтың бәрін қызықтап өтейік. Алла бәрімізге жар болсын, қызықтай берейік, қызықтай берейік. Балай бәрекелді. Осыны аға апаларым сәл 4-5 қадам бері қарай келіңіздер, мына жақтағы жұрт бәрі де мына апаларымның көрінбей жатқан шығар. Құрдастар, достар, бұл мереке ғой енді, мереке болсын, құтты болсын. Өзі ауа райда шамалы болып кете ме деп қорқып едік, жақсы болды, күн мен түннің теңесіп жатқан уақыттары. Алда бергендей кластасымыз бар айтыр. Әуелі Алла, содан кейін хабарлап отырады, жауады, жаумайды деп айтыр. Болжамы оныкіде. Интернеттен қарап емес, кәдімгі нелерден сұрап, жұмыс жасаған жерінен. Ал мына, қош келдіңіздер барлығыңызда. Денеріңіз сау болсын. Өзіммен де кластаспыз. 69 жылы Шоттан 8 бітіріп келіп, Серекке келіп едім. Сонда ең бірінші таныстан кластастарым Жылғыбай, Берен, ғалым болып, содан кейін барлығыңызбен таныспын. Доспыз, араласамыз, енді арасында кішкентай бозашыға кетіп қалдым ба, кішкентай арамыз қоныс бөлек болып қалған кездерде болып. Осы шетпеде отырғанда аман келді мен Берен соғып кететін еді келіп. Келгендерді. Қалған сосын кейінде көрдік қонда 35 жылдан бастап осы кластастар жиі көре бастадық. Аман болайық. Осындай кездесу, осындай достығымыз жалғаса берсін әр уақытта да. Денсау болсын, балдарды қызықтай берейік. Бірлесіп қызықтайық балдарымызды. Аман болайық дегім келеді. Енді осы ұйымдастырған негізі қыздар оны бастаған. Ескі жылда қалдырмайықшы деп чатқа жазып қоймады, содан кейін қолдап кеттік қой енді. Барлығыңызға да рахмет. Маған балдар апам айтып еді, ай, інім-ау, сен 36 адам дейсің, 36 адам болам ба деп. 36 адам болып отырмыз, столды қарап отырмын міне. Жоба қойын, жайықтың соқырып көшке депті ғой, бір сол айтқан. Ал рахмет барлығыңызға да. Тек осындай тойда қуанышта кездесе берейік дегім келеді. Рахмет. Шапалақтап қойыңыздар. Ал жақсы енді кластастың келіншектері қош көріп жатырмыз. Бәріңізді
сіздерде мына тойдың болғанына болады қызық осы былтырдан бері тема болып жүрді де осы бұйырған күні осы болды ғой енді карантин дедік әртүрлі жағдайлар болды бірақ шүкір басымыз қосылып жатыр қуаныштымын мен де енді осы сенек мектебін осы сіздермен бірге бітірдім бастауыш 3-ші класста келмедім осы сенек мектебіне жыңғылдан келдім ғой мен сол есімде қалғаным осы бұйырхан алдымда екі жағында айналасына қарап отырғанбыз екен содан мен ауыз үйге коридор дейміз шықсам мектептің баласы келіп новый перегон келіпті деп қарайды содан сол мектепті бітіріп шықтық аман есен енді міне бүгін міне 50 жыл болып отыр әрбір үйдің біреуіміз бәйбішесі болдық бір-біріміз азаматы болып осындай жетістікке жетіп жатырмыз оның өзіне шүкір ғой қыздар мектепте жүргенде соған жете алмайтындай сол үлкен бола алмайтындай жүріп жаңағы жігітпен жүрсек жиналысқа түсеміз бүйтіп әйтеуір бір мен де мына батыр сияқты классымның базарының ішіндегі үлкендеуі болдым содан бізден үрікті ме классымыздан ешкім қырындаған жоқ жігіттер содан білмеймін мына іргебай деген дүниеде шалым класстас отырып жүректі жігіт екен сол алып кетіп соныменен әйтеуір өйтіп өмір сүріп екі балалы болып қалдық ол істе кетіп қалды өмірден мақтап отыр ал ол жаққа кеткен класстастардың бәрінде айырмыз көргеніміз бар көрмегеніміз бар қыздар енді айып еткен біреуін естіп қаламыз біреуін естімей қаламыз ағдарынан жарылғасын сәнипа қош келіп жатсың мен сені дұрыс білмейді екенмін әлде көрмедім ба білмедім ба солай білемін аты жөніңді нұрлыбайдың елші екенімді білемін бірақ өзімді тікелей танымайды екенмін мына келіндер келіп отыр міне жақсы мен де ішімнен ойлап қойғанмын келіндерді тастап жігітті өздері келіп десе болар еді деп жақсы келіп жатсыңдар иә жақсы тойлайық жақсы қызықтайық ойды көтеріңдер енді мен ауырып қалдым бірақ ойдың осы күнге келе алам ба келе алмай ма деп уайымдеп едім мен де шүкір бүгін жақсымын ал сол мектеп бітіріп жаңа әркім өзінің ырзығын келіп жеп кетті ғой үйлі болып енді бұл өмір солай біреуіміз анда біреуіміз мында дегендей оң болсын құтты болсын тек денсау болсын жақсы әдем қартаяйық ауырмайық ішімізден жақсы жігіттер міне келен рахмет саған келен өзі математик едім есепке жетіп мына зытыбай деген жігіт бар ғалым деген ұлы математик бұлар есеп сұрасақ бізден қашып дәптердің ішінде жатып алады мына зытыбай деген сондай марқұм нұрлыбай сосын қашатын нұрлыбай менің өзімнің қасымдағы көршім ғой екеуміз есепті шығарып қашып кететін вариант деген бар ғой бірінші вариант екінші вариант иә сонда ол нұрлыбай екінші бірақ көңіл соқса есепті шығарып береді сол ойда көңіл соқса үндемей бүйтіп қатып қалады есепке жеттік сондай міне жігіттермен біз класстас болдық бәріне жақсы қыздарымыз да шүкір енді осы күнге жетіп жатқанымызға да қуаныштымыз жетпегендерге де алланың ісіне шара жоқ төменгі класста міне оқыған қыздарым осылай оқып отыр соңынан қосылған қыз жігіттер де келді кішкене көзіміз ашылып осылар келгесін жігіт қыз дегенді біліп сүйттік біз деген сенектің қыздарымыз ғой аға құмның ішінде жүрген шүкірміз болады жақсы болды ал аман болайық келен рахмет ақсарайым құтты болсын мына тойға келе берген шығармыз бірақ сені көріп жүрмейміз ғой тойда аман жүре бер өйткені құрдастардың арасында бірге құттықтасып келінге де рахмет аманшылық болсын бәрімізге де сау бол перегон күйінде жүре бер перегон күйінде өзі жаңағы сен айтқан жасыл қойғасын келіншектеріміз қалмайды қасыңыздан көресіз бір минут ақпарат есебінде жаңағы мына естімей қалғандар бар шығар біз кезінде осы көктемде ме сенек орта мектебінің директорымен Жәнібек ата Жәнібек дейтін бала тоқабай бала екен бір звондап сөйлесіп
осы алдыңғы әкім Тоғжанов барған кезде бір Семек орта мектебі Қазақстандағы ең көгалдандырылмаған мектеп деген екен. Тал жоқ екен. Сосын жаппай тал егу басталған ғой, әдетіміз ғой енді. Сол кезде енді суарайын десе, мәшін бара алмайды жаңағы жерге. Тек еге берген ғой. Соған біраға көмектесістеген, сол рахмет. Біздің класстастар 50 жыл болғанда, ана бала қайта-қайта 2 рет маған звондап рахмет айтты. Құрып, рахаттанып отырмыз, суды жалғап деп сөйлеп. Түгел жаңа құралдарын алып бергенбіз, түгел барлығы шұрыбына дейін алып бердік. Ол сіздердің арқаларыңыз келен жылқылай берен үшеу апарып тапсырды директорға мектептің. Рахмет айтам бәріңізге. Тек айтып атқан естім. Бай, бәрекелді бір. Жасыл күндеріміздерге Алла тағала Құдай күш-қуат берсін де. Туған жерге туыңды түк деген бар я. Суретке түсіріңіз бүгінгі күннен естелік әдемі тарих болып, мінекей сіздердің сыныптық нағыз фотоальбомның бірінші бетін қойып тұрып орын алдыңыздар, я. Сырлы ғасырдың сыры кетсе де сыны кетпеген жасыл күндерім, аман болыңыздар. Мына 50 жылға барып түссеңіздер әдемі болады, мінекей. Почеркісі әдемілеу балдар оны жазып ол сол қыз жаңағы жігітке тұрмысқа шығып кетті деген сияқты бәрекелді. Ал енді бүгін айтылатын әнімізде, жырымызда, ниетімізде сіздер үшін, ал тағы да бүгін кештердің көрікті болсын. Тағы да мен сіздердің құрметтеріңізге әдемі бір ән орындайын, елге сапар деп аталады. Бәрімізде жаңа Сенектің құмында әркімнің өзінің туған жері Мысыр шаһары дейді ғой, шағындауына өстік қой, сондықтан да ауылға деген сағынышымыз болсын, әдемі әнімізді орындайық, қабылыңыздар. Сатқанымыздан дәм тартыңыздар, сусындатқан құйып отырыңыздар, бәрекелді. Жол жүрек, татты мәңгілік жол жүрек, ел жаққа қарап
бағдарлама биік шапкиге өзің әрі қарай жалғасын тапсын. Сонау сағынышты күнде апаларым ортаға шығыңыздар. Бейді шығыңыздар бізге. Әбіләтан Есімбай бүгінге абай. Апаларым ортаға шығыңыздар. Армандай асылар дәурен, алыстап қалдауға көз. Арайлап атқан дәурен, келмей-ау сол бір бақ ез. Арайлап атқан дәурен, келмей-ау сол бір Тойымыз той қоласын. О дәурен жарқылдаған ағалмасын, белгілі ғой кәрілікке көтерілмасын. Жастығым өтсін-дағы жастығымды еске салатындар жоғалмасын деген бір. Ал тағы да игі ақ тілекті жаңа бәрменің адам екінің арасын сұқпай, тағы да ақжанма игі ақ тілекті екінші құттықтау сөзді яғни класстастарымыз, замана бірге сырластар, сіздерде сері болмаса тамаша тойымызды кім бастар деп, яғни берген ағамыз, Бейбіқан апамыз, Берен ағамыз, Ақым апамызды қол соғып қошеметтеңіздер, ортаға шақырайық, тағы да игі ақ тілегін арқыласын тамаша. Ағаларым, келіңіздер, тілек айтып беріңіздер. Ой, тамаша. Төрт құбыламыз кең болсын, негізі төрт адам тілекті жазсын алдын ала. Тамаша. Ал, қош келдіңіздер, ассалаумағалейкум. Тойлар той қыласына бар. Жаңғырбай айтады, бірінші жақсы оқыдым, бес оқыдым, бес пен оқыдым, не бастайды. Ал енді, қымбатты ханымдар мен мазалдар деп сөйлейік қазір. Қыздар жігіттер деген кішкене болды. Ал қуаныштымын сендердің бүгін мынандай ортаға керемет келіп жатқаныма. Осы шатқа кіргеніме қуаныштымын. Осы телефонның пайдасында үзілдікті көріп осы жерден. Соны сұрап кетсем, баяғы үзілдісіме сонымен сендер группаларға кіріп, күләш барларды кіргізіп үшірген. Соған енді мынау, мен 1968 жылы Теректен кеткенмін 8 жас бітіргеннен кейін. Колхоз совхоз болып, сол жақтарда ауысып, Ильич совхоздан ауысып өткізіп, сол жақтан 9-10 жас сол жақтан бітірдім. Екі қайықтың көріңізді суға өтеді демейін, Құдай сақтасын мен. Үштағаннан бітірген жігіттермен де жазда осындай отырыс болып, сонда болып айтқанбыз. Енді осы отырыс естігеннен кейін арым келмей, бет болар баяғыда бітіріп кеттім ғой, енді мен кім таныр қойсын. Баяғыда мен кем бітіріп кеттім, нағым жүр мынау деп айтама деп. Ортаға салып едім, мұнтылы бастаған атырады. Онда тұрған не бар, келді келсін енді. Келіп отырмын, қуаныштымын, танысқан адамдармен қуаныштымын. Бұрындан бірге оқыған адамдармен қуаныштымын. Өзгеріп кеттік, бірімізді біз танымай қалдық депті. Енді аз уақыт болған жоқ па. Енді кешіресіңдер жаңағы бірінші тосты былай бастауым керек еді. Менің сүйінбейтін, сүрінбейтін таяғы жоқ. Қанатымды тұлпар жоқ деді ғой. Жаңа енді мешіттің ішінде де
Құдай жолына жаңа еске алып, соған жаңа намаз оқытып, мешітке сондай жасалды, өте керемет. енді бөліп аямай тірі жарымай дейді ғой. енді мына осы өмірде өткен жолдастарың бар, жұбайларың бар, басқа да семьяда әртүрлі жағдайлар болып жатыр. Бәрінің алда қайыр берсін, бәрі жалғаспасын. Осы өмірде тек қана қызықты өмір сүріңдер. Жаңа енді мен атым берген Сәуле Міратұлы. Жаңа жолда кетіп өткен мұғалімдерді сұрап жатырмын. Қанатбай деген ағайымыз болып еді, математикадан береді. Соған менің ауылым қойда қойға бар, қойшының баласы. Соны не істеу керек, каникулдан ерте кету керек. Сол жаңа Қанекеңнің үйінің қойын қырып беремін. Сөйтіп каникулға 15 жыл каникулдан ерте кетіп қаламыз. Мафия болып кішкене. Сөйтіп өмір сүрдік. Одан бері енді тіпті көрмеген қазір танып жатырмын. Көшедегі кездесек танымаймыз оны. Осында отырысты ұйымдастырған қыздарға, жігіттерге үлкен рахмет, Алла разы болсын. Берен, мына сенің маңдай жолдастар жігіттерді қарсы алып, қыздарды қарсы алып, маңдай ресторанда ұйымдастырып жатқанына Алла разы болсын. Осы ресторанда мен болып жүрмін, үш рет болдым. Ақнұр деген есіме түсті. Тойлар болып еді, сонда келгенмін үшеуге. Енді мына ресторан тек тойға жалысын, дастархан әруақта жақсылықтар болсын, осындай көңілді қоштарда аман-есен кездесейік. Басымыз аман, денеміз тау болсын. Ниеті жолдасым келіп отыр, ол істе кемге сенмеген. Бірге барып қайт деп жұмағыз деген. Тұрып көрсетші. Ұру беріш көшеді. Қазір енді өзіме келсем, екі-үш балам бар, қызым бар, немерем бар, жеңдерім бар, құдайға шүкір жүріп жатырмыз. Ал бәріңізге амандық тілеймін. Тек қана жақсылықта, тойда, осындай Алла берсе алшылыққа да жетіңдер. Соның ішінде де шақырып алсаңдар болармыз тағы да. Жақсылықта болайық, той боласың. Ал жақсы Мына тұрған адамдардың бәрі кәмпір дәріс алған. Ақыл деген апам ойсын. Береді, интернаттамыз ғой. Бала шығып бір айтшы берейін. Береді, не болады, береді, апамасы мәшесіне дейін. Осының басында жүріп, суға алып жүгін демалыс күн осы менде. Бейбіқанды есіме тұрады, мен кішкене мектептік аздап кішкене пысықтау болып еді осы бейбіқан. Қуаныштымын бәріне. Ал жақсы құрметті класстастар, бүгін міне мектеп бітіргендерімізге 50 жыл болып жатыр екен. Ал енді соған бәріміз де қош келдік. Бәріміз де қуаныштымыз, осындай үлкен Қамысбайдың мейрамханасында бас қосқанымызға. Ал енді не айтуға болады бұл жерде? Бірге өстік, бірге мектеп бітірдік. Ал өмірден бірінші айтарым, өмірде өткен адамдардың бәрінің де артының қайыры болсын, көрмеген қызықтардың бала шағасы бар, жұбайлары бар, солар көрсін. Қалғанымыз өмірдің бергенінде қанағат тұтып, ары қарай Алла тағаланың берген жасын жасай берейік бәрімізде. Отбасыларың аман болсын, бала шағалары өссін, бәрінде жапырақтарын жайыла берсін. Осындай енді жақсы күндерде, берекелі күндерде кездесе берейік, тойларымыз тойға ұласа берсін. Құрметті қонақтар, класстастар, бүгін не кездесіп жатырмыз. Бір-бірімізді көріп қуанып жатырмыз. 50 жылда ел жаңа дейді ғой, 50 жылдықты жасап, осы қашан осы 50 жылдықта кездесеміз, қашан олар екен деп, осы құлашпен мұттылда енді. Осы екеуі үндемей жата бергенде, бізде кішкене жата беретін едік. Бұл екеуі қозғалып, солардың арқасында бүгін кездесіп жатырмыз.
жазда енді ауру дейді, анау мынау деп кішкене қалыңқырап қалды ғой. Енді бүгін бұйырған күні шығар. Кездесіп жатырмыз бәрімізде, қуанып жатырмыз, бір-бірімізді көріп, танымай жатырмыз. Тек осылды жақсылық болсын. Енді 5 жылдан кейін тағы кездесейік, есі 5 жылдықта. Ар жағын енді 10 жыл деп айтуға нетіп тұрмын, 5 жылдықта кездесіп көрейік. Аяғым ауырт, басым ауырт деп жүрмін, көзім көрмейді деп. Соған жеткісін енді. Аманшылық болсын, еліміз тыныш, халқымыз аман болсын, бір-бірімізді көріп мәз болып жатырмыз. Тек жаңа қуаныштарың болса құтты болсын, өмірден өткендерің болса қайыр болсын. Аманшылық болсын, не айтайын енді. Айтарымды не толқып тұр менде. Бәріңізде әдемі болып бүгін келіп жатсыңыз, берекеге де рахмет. Сөзді жерге тастамай кел дегенде келіп жатыр. Біраз жерден. Бүгін күндер жақсы болды. Біздің кездесуімізге байланысты. Ода ойын болып жер тайғақ бола ма деп. Ал бәріңізге де рахмет ал. Бәріңізге де денсаулық тілеймін. Тек өстіп кездесе берейік. Аманшылықта. Еліміз тыныш, жұртымыз тыныш, еліміз аман болсын. Бәле-бетер, мына аурудың бәле-бетер бәрі кетсін. Тек аман болайық. Бәрекелді бір болса, қошеметтеңіздер класстастар. Ал менің мына қымбатты класстастарым, мына класстастарымның келіншектері, келіндерім, барлығыңызға мына мереке оң болсын. Жаңағы айтқан өмірден өткен адамдардың барлығының да арты қайыры болсын. Қалған уақытта еш жамандық көрмей, барлығыңызда бала-шағаңыздың қызығын қызықтап, тек мерекеде жүре берің. Басқа не айтам, жаңа хабардың бәрін айтып жатыр. Тек осы мерекеде кездесе берейік, бір-біріміз келін алсақ, қыз алсақ, соған шақырып, барлығымыз сол жиналып, осындай болып келе беріп, көре берейік бір-бірімізді. Мына менің шалымның класстасы көп, оқымаған жері жоқ Суайық шалымның. Сенекте оқыған, Аққұлықта оқыған, Ақшұқырда оқыған, Жетібайдан мектеп бітірген, 10 жылдық, 20 жылдық, 30 жылдық, 40 жылдық, 50 жылдық бәрін жасайды, бәріне барамыз. Бізді келін деп бөлек суретке түсіреді. Күйеу деп қыздардың күйеуін бөлек суретке түсіреді. Сөйтіп сондай жасай береді. Сөйтіп бәрімізде кездесе берейік. Былтыр 50 жылдығы болып, мен бара алмай қалдым. Інім мен сіңлім қатар қайтып. Сондай тек кездесе берейік, мерекеде кездесе берейік. Келінге рахмет. Бүгін міне дастархан жайып, барлық жағдайымызды жасап жатыр. Сау бол, рахмет. Тек той болсын ішінде. Тойда кездесейік. Ал осы шартта отырып, жаңағы 50 жылдықты ұйымдастырайық деген мына мен бөле қызыма, мына Нофтолла класстасыма, соны қоштап, ресторанын берген мына Сағынбаев класстасыма көп рахмет. Жүз жасаң, батарының қызығын көрің. Мына Сағынбаев, сенекте тұрасың, балғайна құрт шыбаттап деп, сенектен жүгіріп шыбатпен құрт іздедім, балғайна іздедім. Сол сендер мына кемпірлерім, келіндерім шай ішін деп. Жайылбай саған рахмет, бізге ән күшті жолдап жатыр екенсің. Ал тек ақындығың өсе берсін, жоғалып. Сау бол. Ағаларыма болар сіздердің айтқан сөздерін дәлел сол Жайлыбайға да сіздердің ән жолдайтын болар. Ән болғанда адамды өміріз нағыз тереңге түсіп, жетқайқыдан айтатын жайы. Әдеміне түсіңіздер. Адам мен жасы қартайса да көңіл дейтін көктемнен қартаймайды ғой ағайын. Көңіл деген шетін қайран 18 мен 25 ағайын. Көздері балмұз жайнап, бір-бірімізге деген қимастық сезімі, аяғы өткен шақты есіне алып, неге шұрқырасып, дегенмен де қазір уақыт жоқ заманда, уақыт тапшы заманда, уақыттау бастары тігіп жатқан бүгінгі алтын құрдастар, бүгінгі кештерін тағы құтты болсын, ұзағына сүйдірсін. Енді айтылған игі ақылеттің құрметі деп, Жайлыбай ағамды мен ортаға шақырайын, шапалақ деген шабыт береді дейді. Енді сол ұстаздардың берген тәлім тәрбиесі әуелі Алла, сосын ата-анамызға, сосын ұстаз деген атандай ұлы деген бар. Бүгінгі таңда осы ағаларым, апаларым әртүрлі мамандықтың иесі, өздері талай шәкіртті, ұрпақты, немере шөберені, ұл мен қызы, бала келінді тәрбиелеп отырған ақсақалды қария ақжаулықтарыңыздармыз, бәрекелді. Шапалақтарыңыздар. Тақырыптарын өзгертіп кеткен болсаң, мен де жеті қайқыдан деп тұраға. Солай ба? Енді
ойға оралған көңілге түскен өзімді бұра билеуге екіншіден бұра иә орындайтын әні шетел сауал айта бердік қой. Енді ол жағында ұмытып қалыппыз сөздерін. Енді қателері болса кешіресіз ғой енді. Қапалақтап қойыңыздар ағайын, Алмаса. Аздап ақындығым бар, қыздарды жақсы көремін, бірақ қыздарды заказ беріп атқасын енді дайындығым жоқ болсын айтып жатырмын соны. Осы әдемі қызды айтып келеді, әдемі қыздар ғой бұлар енді. Ақ көйлек қара қамзолы әдемі қыздар майысып сырық тұрмай жүрсеңізден осындай отырыстың зілеу сәлетіңіз тек қыздар айтып отырмын ғой жігіттер ғашықтықтан сөз айтады ар жағын өзің шешіп дүние өзің ойлан енді өнерлі болсаң өрлі сөйлеме, төрлі сөйлеме. Ағайынның шабықты шапалағы қошеметті сіздік ағайын. Шапалақтап қойыңыздар. Адамның әніне рахмет. Кезінде Ғарипұлы ағаларымыз шырқаған әдемі қыз деген әніміз сіздердің жүректердің орнын кережеттейміз. Ал енді тағы сіздердің құрметтеріңізге сонау баяғы жастық шақты еске алып, әдемілеп тұрып билеңіздер, тойдың көргіңіздер. Ал енді келесі шырқалатын ән Әсет Бейсеу ағамыздың әні. Ай бәрекелді, естеріңді түсін жатса ортақшы билеңіздер. Ал тойымыз құтты болсын. Майда Ілияс ағамыздың орындауында. Ақ
тамаша бір шапалақтар қойыңыздар, мінекей. Осындай бір-бірімізге мерекелік көңіл күй сөйлейік ағайын. Өзіміздің тойымызды, мерекемізді өзіміз көтермесек, басқа ешкім көтеріп тұрмайды. Сондықтан да мінекей ән айтатын жерде ән айтып, күй тартатын жерде күй тартып, билейтін жерде билеп, бүгін мінекей бір атаның баласындай, бір үйдің баласындай, бір қолдың саласындай бір жағадан бас жеңнен қол шығарып, бүгінгі түлектердің 50 жылдық мерекесін әдемі көңіл күйге өткізіп берген ниет қойған. Ал енді кейін мына әдемі сыйлықтар ортада тұр ғой, сахнада да бір мылтық тұрса ол міндетті түрде ол атылу керек деген бір, домбыра болса домбыра тартылу керек. Мен ғана қобыз өнген ол да ойналу керек. Мына приздерден енді жастар жағы бар ма екен? Бұл ерекше бір тойдың әдемі көрігін қыздарға жайып ағамдан бастан шыққан. Әдемі приздерден әкелейік. Мына приздер сувенирге тұрған жоқ па? Ынтымақ тату береке несімен бар дегенде. Шапалақтаңыздар құрметті ағайын. School bus дейді, яғни мектептің автобусы. Жәкен бір болашақта әдемі бір өзінің мектебін ашсын деген ниет қоя. Сол мектепке балалар осымен қатынассын деген ниет қоя. Бәріміз сиямыз Иә, аппаратты автобус дайын. Тағы да сыйлық. ішіне сиямыз деймін бәріміз. Бармыз ба? Құтты болсын. Жаңа апам бар еді ғой, жаңа әдемі мектепте 3-ші сыныпта келген апам қайсысы? Соған. Рахима апам бар, Күләш апам бар, сыныптастарды сіздердің қошеметтеріңізбен игі тілекке асабалмаса шақырайық, қалған ағайын қол соғайық тамаша. Келіңіздер апа. Ортамызда Кейікбай ағамыз, Жылқыбай ағамыз, Рахима апамыз, Күләш апамыз. Екеуінің ортасына тұрайын. Иә, ой, бір жігіт, бір қыз болып. Ал жақсы. Жақсы. Ел өтіп кездесіп жатырмыз. Осыны ұйымдастырып жүрген жігіттерге көп рахмет. Қолдап жие бермейді, сонда да осы қай күні болады екен деп күтіп жатыр едім, 5-6 айдан бері. Міне бүгін бір сәт түскен күн шығар. Құтты болсын, оң болсын тойымыз. Мына көрмегеніміз бар, көргендеріміз де бар. Қайтқандарыңыз болса қайырлы болсын. Жаңалықтарың құтты болсын. Енді мына алда келе жатқан жаңа жылымыз бар, келешектен аман болып, жақсы жыл болғай. Тек осы тойда кездесе берейік. Қай уақытта да кездесуге кеудемізде жанымыз болса сол қатысайық бірге. Бәрің де аман болың, бала-шағаларың аман болсын. Соның қызығын қызықтап жүре беріңіздер. Тек тойға да келіңіздер. Ал енді достар, құрдастар, мына 50 жылдық мерейтойларың той болсын. Дендерің сау болсын. Жалпы енді той болсын. Қымбатты класстас ұлдар, қымбатты қыздар, қымбатты келіндер, қош келдіңіздер бұл Ағын мейрамханасына. 2 жылдан бері айтылып жүрген нәрсе ғой. Облыстағы жаңа Нұртулы мен Күләшқа рахмет айтамыз. Бір классында лидер болды, сондай лидер. Мына жерде сол жаңағы Жәкен, Жайлыбай, Қамысбай, Жылқыбай бар, ұйымдастар бар, ақын бар, барлығы. Бибіқан бар, Асылгүл бар. Жаңағы адам өмірде қиыншылықтың бәрі кездеседі ғой. Мен де тұна санитасын көрген жоқпын. Бүткені өтіп қалған салауат деп адам басынан неше түрлі қайғынан қуаныш қайтарып жүреді ғой. Берген қош келдіңіздер. Сенектің ақырында ойнап, сен ағайын адамсың. Сенің ағаң мен менің әкем маңдайалды малдергер болып сонда қызмет етті. Сол адамын көрдік. Жаңа қонақ үсті үйге. Біз Сенектен 86 жылдан бастап 18 жылға шейін Сенектің лидері Ахмет күміз болдық. Іргебай Орысбай, Іргебай тамағын беріп, балық жұмыстан келгесін, мен балдардың тамағын беріп, жаңа ұяқта телефон жоқ, не жоқ.
кезі етікті киіп ақтай ақталып көшеге шығамыз ақша жинауға. Сол селектегі өзіміз класстастарымыз бар, 10 шақты семьяның қыз ұзатқан, келін алған, барлық мерекелік жиын тойларында ақбекеміз лидер болдық. Жаңаға жақсы мәнді сәнді қызықты өміріміз өтті. Бүгін 70-ге таяп қалдық қой. Мені кеше құн шақтық. Балым Ақылбек 70 ұйымның класстастары, 71 өзімнің класстастарым. Жаңа бастапқа шыққанда айтқан, апа, сен көрмеген қызықты көрсетемін. Бір тоқты мен бұрынғының ускорениесі шақырып түрі жүрсем амандық болса қонақ қыламын деп айтып еді. Құн шағым ойды ол тілмер көзбен кетіп қалған өмірден. Алланың ісі шағам. Қалған аман болсын, қалған атыбегім аман болсын, ұрпақтар аман болсын. Бәрімізге дендіңе саулық, бастан амандық, отбасыңа бірлік береке тілейміз. Біз енді артымыздан алдымыз жақын, 70-ге таяғымыз қалдық. Бұның енді қазір бәрімді кейсияда қолдарың бос. Алла тағала қызықтарını қызықтауға жазсын, той-тойласын. Мен күләшпен ұлттолағы өте рахмет айтамын. Бәрін ұлттоланы сөзіме тыңдап отырамын бәрін. Ол барлығы жаңалықты да, жақсылықты да, елмен халықпен араласқан адам, жүрген, жұмыспен істеген адам бәрін де біледі ғой жағдайды. Кейін Қамысбайға да рахмет. Жаңағы бәріміз аман болайық, жақсы болайық, тойда келсек, той-тойласын. Алладан соны тілеймін. Аз жақсы мына класстастар жиналыстарымыз құтты болсын, ұзағынан болсын. Дендеріңіз сау болсын деп осындай бас біріктіріп, осындай күнде қызық нелерге жүре берейік. Дендеріңіз сау болсын деп 50 жылдық, енді 60 жылдықта болсын. Жаңа 55 жылдық деп отыр ғой, 55 жылдықта кездесе дендеріңіз сау болсын, аман болайық. Бәрекелді. Шапалақта қойыңыз. Ағалар айтыңыздар ма тек? Төрт адамға тек шығарма. Тағы бар ма тек? Тағы бар ма? Кабры бар дейді. Кабрадан бар дейді. Қайсы жақын қой өді. Бір әдебиет ең, содағы түсіңіздер. Қазақтың ағайын ақыны Мұқағали Мақатаев айтқандай, мен қарапайым қарттарды сүйемін, не деген кермеді, не біледі осы жұрт, не біледі, бабалардың баласы қариялар сиреп азайып бара жатқандай көрінеді. Сондықтан сіздердің неге осы отырған отырыстарыңыздың өте үлкен өз алдында бір төбе жастардың, яғни сіздердің ұл қыздарыңыз, бала келіндеріңіздің қызмет етуіңізі сіздер үшін бәрі біз үшін де мәртебе. Айналайын балам бақытты бол дегеннің өзі жолында көп көгенді жеңеді дейді. Ал енді сіздер берген тәлім тәрбие, бүгін насихат, сіздердің ұрпақтарыңыз сіздерден тәлім алып, өнеге алып, осындай жақсы күндеріңіздің куәсі бола берсін. Ал қуанышыңызбен құтты болсын. Енді Айға Ақылбектің құрметінде әрине ол өмір болғасын жерде әрқилы жағдай болады ғой, жаңағы өткендердің қайырып беріп, жаңалықтардың осы бәрі құтты болып, сонан бірінші мектепке табалдырықтаған кезде бірге бізге алғашқы білім нәрімен сусындатып, алғашқы А деген, Ә деген әріпті үйреткен, 42 әріпті үйреткен ұстазға біз мәңгі қарыздармыз. Сондықтан да бүкіл сынып болып орындай өткен ұстаздарымызды есімізге алайық. Рухтарына арнап жаңа Алланың үйі Ақмешітке барып класстастар өмірден өткен дұға жасап жатсыздар, бәрін де Алла тағала қабыл етсін ағайын. Ал енді бүкіл ұстаздардың құрметіне бүкіл қазақ еліндегі, бүкіл дүниеде деп айтуға да болады. Әбілақат Есбек деген ағамыз нағыз ескерткіш қойып кеткен әнмен ұстазым менің ұстазым деген әнді бүкіл сыныптастар болып, Жайбай ағама микрофон біреу беріңіздер. Сіз сол жақтан айтып отырыңыздар, мен бәріміз қостаймыз, шапалақтайық. Ортамызда ұстазым менің ұстазым әні. Алламыздар мен сүймедей, сіздер бүкіл хормен айналыңыздар. Olgando
өткізген жалындаған жас тамаша көңіл күйімізді көтеріп жатқан апама жаңағы автобустың екінші сыңары бұл енді қызыл автобус. Апамда осындай әдемі бір ененің мектебін ашып келіндеріне дегенде шапалақтаңыздар. Мынау енді жаңағы шәкер өлеңді деп көңіл бер. Енді балтырға мынау қызыл автобус. Осы ән жолдап отырайын енді. Бүкіл қазақтың жүрегінде сақталған, бүкіл иіс қазаққа ортақ Шәмші ағамыз бар, Әбілахат Еспаев бар, Ескендір Қасақалиев ағамыздың әндері бар. Енді қазір алдағы мерекемізде орындалып жатыр дейтұрғанмен осы әнге бәріміз қосылайық. Білмегендеріміз қол соғайын қарап отырғанша бірдеңе жарап отырыңыздар. Ал бүгінгі көңілді кешіміз көрікті болсын деген ниетпен ортамызда Шәмші ағамыздың әндерін орындайын. Білгендер қосылыңыздар. Sen
шашың ауақпай тек байлаған, өзгеріп кетіпсің бұл күнде, көркіге көз тастап ойлама. Бәрімізге Нұрлы биде қандай жақын, армансың қандай жақын, шынарым-ай, сен мөлдірсің еркек тауғандай, сен мөлдірсің еркек қандай жаным, шынарым-ай, сен мөлдірсің еркек мөлдірсің еркек әлемнің жарығы сыйланың сен маған, алланың әр күні сыйланың сен маған, сен берген достарым ағарсаң маған, алланың құштарым өзіңе Ой, шапалақ қайда? Шапалақты керемет керемет. Шапалақтың астында жоқ сен. Енді әдемілеп ән айтқан жайдастардағы ағаларым бар. Сол кісілерге ұйымдастыру алғасы. Приз достар, приз әкеліңіздер. Аузын байланып қалады. Ал енді тағы да бүгінгі атам келмей болған екен, сол апамның ортаға шақырайық. Үшінші құттықтау тілегімен игі тілегі. Ортамызда қоңыралған би болсын сіздердің құрметтеріңізге. Ал ойсын.